Бүгінгі қоғамда ажырасудың сан түрлі себептерінің бірі келін мен ененің сыйыспауы болып тұр. Олардың арасын қалай жарастырамыз? Салихалы салтымызда ол туралы не айтылған? Отбасын қалай сақтап қалмақпыз? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы енемнің тілін қалай табам, немесе келін мен ененің арасын жарастыратын кеңестер деп аталады. Бағдарламамыздың бүгінгі қонақтары студиямыздың Алматы қаласы Райымбек Батыр мешітінің имамы Ғалымжан Махамбет ағамыз және Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері актер Омар Қиқымов ағамыз. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келдіңіздер. Енді ғалеке, алғашқы сөз кезегін өзіңізден бастайық. Келін мен ене қарап тұрсаңыз, екеуі де маңызды тұлға. Ене деген ол отағасын өмірге алып келген адам, семьяның бас көзі болып жүрген ана. Ақ жаулықты келін деген ол баланың аманаты, біреудің еркелетіп отырған қызы, жүрегінің жартысы шығарып салған жақында ғана. Бірақ үш тараптың да, соның ішінде бала да бар, үш тараптың да ең маңызды мәселе ол мамыражай, сәулелі, бейбіт, ынтымақты ғұмыр кешу, отбасын сақтап қалу. Бірақ өкініш көре біздің қоғамда осы мәселенің ақсап тұрғаны белгілі. Көп деген ажырасу осы келін мен ененің арасындағы кикілжіңдер себеп болып жатыр. Дегенмен шариғатымызда осы отбасындағы тыныштықтың, келін мен ененің арасындағы бейбітшіліктің, түсінушіліктің орны мен маңызы қандай, осыдан бастасақ әңгімемізді. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ұлық болған пайғамбарымыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саламға көптеген салаваттар болсын. Алхамдулилля деп біз айтсақ та болады. Біздің тақырып өте маңызды тақырып. Бүгінгі біздің мынау қоғамда өзіміздің мынау әлеуметтік өзіміздің жан-жағымыздағы болып жатқан әртүрлі мынау өмір тіршілігімен байланысты ғой бұл күнделікті. Біз қазақ халқы өзіміз мұсылман болғандықтан ата-бабамыздан бері өзіміздің жаңағы ұстап келе жатқан салтымыз бар, өзіміздің құрметтеп, қасиеттеп ұстап келе жатқан дәстүріміз бар. Дәл солай өзіміздің де неміз бар, дініміз бар. Аллаға шүкір деп біз не қыламыз? Ата-бабаларымызға да көп рахмет, сан шүкір айтуымыз керек. Осы күнге жеткізген дәстүрімізді келді өзімізбен бірге жоғалған жоқ. Жоғалтқанымызды да қайтадан жаңарттық дейсіз. Жаңартып жатырмыз, қайтадан осы 21-ші ғасырдағы мұсылман жастары өзіміздің қазақ дәстүріміз қандай болу керек, соны мынау қазіргі жастарға қалай үйреттіруіміз керек, соны қалай түсіндіруіміз керек деген бұл сондай бір тақырыптың аясында бір мәселе болмақшы. Бірақ Аллаға шүкір үлкен қоғам болғандықтан, ел болғандықтан біздің арамызда жақсылық та бар, жақсы да бар, онымен бірге не де бар, жаңағы жаман да бар. Бір жақты емес. Себебі кемшіліктер бар. Алла Тағалам өзі жаратқан кезде оны білуіміз керек. Алла Тағала сол жаратқан кезде жаңағы жақсылықты жаратады. Оның қасында жамандық бар. Сол сияқты Алла Тағала ақты жаратса, оның қасында қара бар. Жақсылық пен жамандық, жаңағы ақ пен қара. Өмірдің заңдылығы. Аш мен тұщы деген бұл сол атам заманнан бері, жаратылғаннан бері бұл бір-біріне қосылмай, бір-бірімен басы түйіспей, солай бір-бірімен келе жатқан бұл сондай бір не болды? Мәселе. Бұл мәселе. Табиғи құбылыс, табиғи жаратылыс. Соның ішіндегі мәселелер өте көп. Біздегі мына өзіміздің қазақ халқындағы бір киелі нәрсе. Бұл ене дейміз, оның ішіндегі жаңа келін дейміз. Бүкіл қазақ халқы білу керек өзінің салтын, дәстүрін. Соның ішінде біз осы кездерде тоқтала кетуіміз керек тағы да. Осы мәселен халыққа жеткізгіміз келеді. Жүрген жерімізде айтқымыз келеді. Қанша жетісе алғанымызша.
Бірақ мен қазақ халқының ішіндегі ең бір отбасы неден басталады дейді? Жаңағы отан отбасыдан басталады. Отбасы қандай жақсы болса, жанұя қандай жақсы болса, сенің туып өскен отаның да, елің де, өзіңнің жан-жағың да, ауылың да, қалаң да не болады? Ол да сондай бір жақсы болады. Сонымен байланысты нәрсе. Иә. Бірақ мен біздің егер шаңыраққа келетін болсақ, әр бір біздің қазақ халқының отбасына келетін болсақ, ол жерде үлкен кісілер бізге не қылған, әрдайым ақыл айтқан. Үлкен кісілердің біз солардың айтқанына құлақ асып, солардың айтқанын тыңдап өскен халықпыз. Сондықтан ертерақта үлкен билердің арасында Төле би болсын, жаңа Қазбек би бабамыз болсын, Әйтеке би бабамыз болсын, бұлардың арасында осындай бір дау жанжалды қатты көтермеген. Бірақ мен қандай мәселелерді көтердім? Мысалға, елді қорғау, жерді қорғау, малды қорғау деген сияқты дауларды көтердім. Бірақ келін мен ененің арасында мәселені шешпеген дейсің. Бірақ мен келін мен ененің арасындағы мәселеге дауды көтермеген. Себебі ол жоқ. Ондай болмаған. Себебі біздің ұлы қазақ халқы сол нәрсенің барлығын ене, келін, оның ішіндегі мынау отбасы, күйеу бала, қайын, қайынене барлығын неғылған өзінің салты мен дәстүрін өзінің орны бар. Жөн жобасына қойып кеткен. Аллаға шүкір деуіміз керек. Әлде ол нәрсеміз бізде әлі жоғалған жоқ. Бірақ мен әлі де болса неғылған жастарымызға соны жеткізуіміз керек. Себебі бізде қазір көп жастарымыз жақсы жаққа қарай бет бұрады. Бірақ кейбір жастарымыз әлі де болса соған жетпей қалып жатады. Әлі де болса салт-дәстүрден де ұзақ, өзіміздің мынау қасиетті шариғатымыздан, дінімізден де өте не болып кетеді, ұзақтап қалып жатыр. Бірақ Аллаға шүкір елдің арасында болғаннан кейін соны халықтан сұрағысы келеді. Әрине, үлкен кісілер бізге қазақ халқында олар бізге не айтқан, ақыл айтқан. Сондықтан жаңағы семья болғандықтан бізде айтады жаңағы ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды дейді. Бірақ мен бізде үлкен кісілерде мысалға қыз бала бой жетеді, ер бала ер жетеді. Алла тағала табиғи олар не қылады? Шаңырақ құрады. Сондықтан сол шаңырақтың ішінде өте бір жақсы бір семьяларын көтеріп, өздерінің мынау өмірге деген көзқарастарын өзгертіп, жас жігіттер, жас қыздар өмірге жаңағы өздерінің бойдақшылық өмірімен қоштасып, енді басқадан жаңаша бір өмір бастау керек. Себебі алдында бойдақ еді, енді не қылады? Жаңағы семьялық өмір басталады. Семьялық әсіресе көбінесе қыз келіншектерге біз айтып отыратын нәрсе, және айтуымызда керек, олар енді олар алдында бойдақ болса, енді олар не болады? Үйленгеннен кейін, жаңадан шаңырақ көтергеннен кейін енді олар ана болады. Енді мүлде өмірін өзгерту керек. Жас бала емес, баяғыдай бағанағы еркелей алмайды дейсіз ғой енді. Оның несі өзгереді ғой, статус өзгереді, басқасы өзгереді. Енді мына жерде де қалеке бір керемет бір мысал оқып қалдым кеше. Хадис бар екен де. Ата-енені сыйлаудың шариғаттағы орнының маңыздылығы сондай. Алла тағала ата-енесін сыйлаған адам ешқашан қорламайды деген. Оған дәлел пайғамбарымызға алғаш уахи келіп, пайғамбарымыз қорқып Жәбірайілден мені жабыңдаршы деп жамылып жасап тастаған кезде, сол кезде әйелін айтады, мен қатты қорқып кеттім деген кезде Хадиша анамыз айтады пайғамбарымызға: Алла сені ешқашан қорғылмайды, себебі сен жетім жесірлерге жәрдемдесесің, туысқандық қарым қатынасты сақтайсың дейді. Сол жерде ғалымдар айтады, туысқандық қарым қатынасты сақтағанның өзін Алла тағала қорлықтан сақтап қояды, ешқашан қорламайды. Ал ата-енесін сыйлаған адамды Алла одан да үлкен нығметтерге бөлейді дейді де жаңағы. Сондықтан да бұл шариғатта оның орны үлкен екен. Енді Омар аға, қазақта әлгі жақсы келін келін, жаман келін келсап, немесе келелі сөз келінді айтады деп жаңағы нақылдап жатады. Демек қазақ ілгеріден, жаңағы Ғалекең айтқандай, ілгеріден өзі ата-ененің, келін мен ененің орнын бекітіп, бәрін реттеп қойған халық. Дегенмен бүгінгі қоғамда осы келін мен ененің арасы бір жіп сияқты бір өте нәзік бір нәрсеге айналды. Кез келген уақытта үзіліп кетуі мүмкін. Бұл біздің қоғам үшін қаншалықты қауіпті аға? Жалпы жаңа дұрыс айтасыз, Ғалекең айтып кетті. Бұрын
Bizdin sol ana atababamızın bunu bunrakta diyoruz bende. Osa kelimininin arasında çıkan problem bulmagan, söz bulmagan deşik. Soğan indi hazır özümü oylaysın, kadirin oylaysın, akılgazasın. Soğan osu, sol gözdegi imandılık, sol gözdegi namız, sol gözdegi salt dastırgı degen közgırastın maqtı bop durganı. Al kiyinge ötken qasırdın, bul ötken qasırdın ayağına qaray bolgan dünyeler. Деп ойлайсың. Өткөнү оның ар жагына өткөн ғасырдың ортасынан арғай алсақ, өзі адам бір-бірімен араздаспақ тұрмақ, ауруға шамасы келмеген. Нәубеттен нәубет басқа кім соғысы бар, несі бар, сол басқа түсіп жатқан кезде, ал енді сол тарихтан білеміз, мысалы, әдебиеттен арна басқасын қойып, мысалы, Шыңғыс Айтматовтың ана жерінің астындағы Әлиман мен Толғанайдың арасын алыңыздар. Қандай ғажайып тіпті баласы соғыс төліп атыр, келіні ұндай бала тауып атыр, соның өзін бәрін, ол екінің бірінің басында болған дүние ғой. Мысалы, бұл енді кейінгі кездегі біздің, біз енді бірді айтып бірге кетіп кейде тақырыптан ауытып та кетіп қалуымыз мүмкін енді, о жағыны қайырып аларсың. Жаңағы қоғамға қаншалықты қауіпті дегенің, мысалы, бір жаңағы жанұя, шағын мемлекет деп жатамыз, рас па? Ал енді сол шағын мемлекеттің өзі кішкене іріп-шіріп атса, бұтыспап атса, ол әрине қоғамға қаншалықты қауіп екенін, қаншалықты зиян екенін көре беріңіз. Түсінікті. Ол өткен жан-жағынан көрініп атыр, көріп атыр. Атасы, апасы немересінен айырылып атса, немересі атасы мен апасын айырылып атса, әкесі мен шешесі бұтыспап атса, шаңырақ ортаға түсіп атса, ауадан қандай жақсылық, қандай үлгі. Қанша бай болса да ол бақыт көре алмайды ғой. Бақыт көре алмайды. Шырылдатып анау әсіресе ана осының бәрін ойлаған адам соның бәріне жаңағы түсіну керек, бару керек. Мысалы бізде осы кейде бір той-томалақта боламыз. Қызым деме, яғни келінім демеймін. Қызым дейім деп жатады. Мен мысалы өзім қарсымын осыған. Неге десеңіз енді менде бізді естігеніміз осы оқығанымыз ғой. Қызды қазақ қонақ деген. Қызды қонақ деп төрге отырғызған. Ол біздің халықтан басқа ешкімде жоқ. Еркелетіп сөйтіп ұстаған. Ал енді ол бір жерге барғаннан кейін ол келінім деген сөз мен қайтылдық екен осы есімде жоқ. Келін деген сөз келінім деген керегімнің иесі деген сөз. Бәрекелді. Ал енді оны ойбай қызымдай көремін деп майыстың не майыспадың не ол қызың болса ол жерден қонақ қой. Ол келін деп түсті керегенің иесі. Сосын тағы да бір жақсы сөз бар. Сөзіңізді жалғастырайық, осы жерден бөле тұрайын. Сізге бізге тікелей эфирге хабарласқан телефонымыз бар екен. Ассалаумағалейкум. Эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Аға, сөзіңізді жалғастырасыз. Саламатсыздар ма? Өзім Қарағандыдан боламын. Енімменен ұрсып қалған едік. Қазір бөлек тұрамыз. Кейін қазір қанша жақсы көрейін десем де жақсы көре алмаймын. Шақырып тамақ мама деп айтпаймын бұрынғы деп әрден көңілім қалған ғой. Соны қандай болып жақын болу керек соны сұрайын деген едім. Түсінікті, бәрекелді. Өзі сұрағымызды өзі соған ұйысып келе жатыр. Негізі бұл екеуіңізге де бағытталған сұрақ. Негізі жалпы бұл кісі баяғыдай не емес, мамасымен жаңа мама деп атай алмайды. Әлі күнге дейін жақсы көре алмайды. Бірақ барып тұрады деген маған қазір режиссерлер. Мен тура осыған айтайын дегенім, қазір мынау қыздарда жақсылықта ұзатып жатқанда айтатын сөз бар. Осы екінің бірі айтады. Келін дейді, барған жерімді жаңаға бақытты боламын деп бармаймын, бақытты етемін деп бақытты етемін деп барамын дейді. Ал сонда бақытты етемін деп барғанда ол бір әулие емес, ол бір бақшы құшына емес барып, нете қалады, алтын балық емес. Ал ол сол жердегі кішкене қиыншылыққа кішкене деп бару керек дейсің. Төзу керек. Төзу керек. Өйткені ол ертең өзі ана, бірсі күні өзі де ине болатынын ойлау керек. Бір жақсы ән бар. Әлгі енемнің кішкене қаталырақ ұстағаны ширатып алайын деген шығар деген. Вот, соның бәрін. Сосын бізде қазір мына басқұлттардың кейбір дәстүрлерін алып кеп жаңағы қазақшаға аударып алып соғыны сатираға неге саламыз. Оның бір әсіресе бізде көбінесе жиі айтылатыны мына енеменен күйеу баланың арасы. Бізде қазақта еш уақытта енеменен күйеу бала
конфликтке келмеген. Эне даже өзүнүн кызын кызынан күйөө баласын артык көрөт. Казак көргөн дүр. Ал эми мен айтар эдим, баарлык ошо кез келген казактын энеси менен келини сондай бирмен бири шайпап деп айта албайм. Дүрс айтасыз. Кереметтей туратындары бар. Дүрс айтасыз. Энеси жаңагы баласы менен ажырашып кетип, энеси менен өмүр бою туруп аткандар бар. Энеси менен ана күйөө баласын ажырашып кетти, а сонун шешеси менен туруп жатты. Сонун мәпелеп багып отырған адамдар да бар. Ол енді бәріне көпке топырақ шаша беруге болмайды. Бірақ соның барлығы айналып келгенде мен ойлаймын, осы жалпы тәрбиеден де ғой деп. Өйткені қазір біз байқап та жүреміз, енді араласып та жатамыз. Осы балаларын аспан сайға қып әсіресе, мысалы неге қазақта ұл балаға 50 үйден тыю немесе 15 үйден тыю деген жоқ? Кызга 40 үйдөн тыюу деген сөз бар. Ол деген кыз бала эртең бүткүл бир башка элге барат. Өлүктүн атына кир келтирет дейсиз. Бүткүл элдин атына, бүткүл руудун атына кир келтиретин болгондон соган тарбияны соңчалыкты берген. Азыр бизде эң кичине намыс деген кичине салт дастүргө кичине соган эндинди кайтып келе жатырбыз. Иншалла ошо болашакта үлкөн үмүт бар, сол келетин чыгар деген. Баракелде баягыда бир үлкөн 20 жыл келин болған дана келіншектің сіңліме хат деген мақаласы шықты. Сасыларына сөз жүдемен бар. Керемет нәрсені оқып қалдым. Ол кісі айтады: "Мен дейді, мына нәрсені, мына қағиданы ұстанатынмын, сол кезде өмірім өзгерді" дейді. Көп нәрсе жат, сол жерде ең бірінші нәрсесі мына кісі айтады: "Мен дейді, енем маған ұрысқан кезде дейді, дәл осы сөзді маған шешем айтса, анам айтса мен қандай болар едім деп ойлай бастадым" дейді. Мамам айтса сол сөзді маған ешқандай ауыр сөз емес екен дейді ана сөз. Мен ол енем айтқандықтан мен үшін ол ауыр естіліп тұр екен дейді. Сол уақыттан бастап, бұл да менің бір анамдай адам ғой деген қағиданы мен өзіме қойып алдым. Сол мезеттен бастап мен өмірім жақсара бастады дейді. Оны мен кеше жаңа Қарағандыдан сауал қойған қарындасқа айтайын дегенім. Бір анау бір адамның ішіндегі бір несі бүрісіп қалған бір тамыр. Жек көріп қалған, сол жібімейді. Бірақ бұның арты үлкен өкінішке апаратын ол кісі білмейді. Бұл енді мен жаңа қарындасым жасы кіші. Енді енесі енді үлкен ғой. Ол кісі өткен ғасырдың адамы, қарындасым. Сосын ол кісілердің оқыған тоқығанынан сіздің көргеніңіз, оқығаныңыз, білгеніңіз онша артық деп ойлаймын. Сондықтан сіз соның бәрін өзіңізді жеңдіруіңіз керек. Кешіруіңіз керек. Ертең дәл сол дүние өзіңіздің басыңызға келетінін ойлауыңыз керек. Бір, сол кезде сіз бәрін жеңесіз, жақсы көресіз, мама дейсіз, ана дейсіз. Ол үлкен кісі де бір бала. Алдай салу керек. Ол өткені ана өзіңіздің қазіргі балаңыз ертең немерелі боласыз, балалы боласыз. Соның бәрінің алдында ертең сіз есеп бересіз. Ертең ана кісінің көз жұмылғаннан кейін бармағыңызды шайнайсыз. Ондайды көріп жүрміз. Ондай мен аралап жүрген жаңағы ағайын туысқандардың арасында бар. Әттең ай деп жаңағы енесінен айырылған кезде жаңағы көрінің басына барып тұрып өкіріп жылағандарды да көргенбіз. Сондықтан қарындасым өзіңді өзің жеңіп мамаңның көңілін табу керек. Бәрекелді. Алла разы болсын, аға, керемет сөздер. Қалеке, келесі сұрақ өзіңізге. Келін жақсы болса үйіңге көп кісі келеді, келін жаман болса келген кісі кеткісі келеді. Асық үй десең төккісі келеді, төкпе үй десең сөккісі келеді деген шалақын. Енді мынандай қазақта бір керемет сөз бар екен. Келін ененің топырағынан деп жатады. Енді осы мақалдың ар жағында да бір жан бар сияқты. Мен қояйын деп отқан сұрағым жалпы келін таңдаудың бір арнайы бір шариғатта жөн жосығы бар ма? Соны атап өтсеңіз. Я біздің шариғатымыз ислам шариғатына келетін болсақ, Аллаға шүкір біздің ислам шариғаты өте кең. Оның ішіндегі түрлі баптар бар, барлығын сонау біздің ислам дін келгеннен бері әрбір мәселені түбегейлі кеңінен-кеңінен талқылап, бәріне үкім орнатып, соның бәрі қайсы осы мұсылмандарға жақсы жағы осы болады. Мына жағы бұл жақсы болмайды деп не қылды? Ақ қарасын бізге ислам шариғаты кеңінен ажырат беріп кеткен. Аллаға шүкір, пайғамбарымыз ұлық болған біздің пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламнан жеткен
bizge jetken bir hadis bar. Ol jaa sizdin surağınızga baylanıstı. Mısalga jaş jigittin özinin bolashaqtağı ömirlik özinin mınau jar taŋdawğa baylanıstı. Paygambarımız Aleyhis salam aytat, eger bir üylenetin bir jaş jigit bolsa, ol äweli özinin bolashaq jarının 4 sipatına qaraydı. Birinci sipat, birinci üylenetin sipatı ol jaŋağı sol bolashaq jarının baylığına qaraydı. Ekinci onun sululuğuna qaraydı. Üçüncü onun tegine qarap üylenedi. Al törtüncüsü onun imandılığına qarap üylenedi degen. Sonda paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem aytat, mine osı 4 sipat bükül adamdardın bükül jaŋağı üylenip jatkan osı 4 sipatka kelip tireledi. Bırak paygambarımız aleyhi ve sellem özünün hadis-i şerifinde toxtalıp ketti. Senderge hayırlısı osı 4-өнен 4 сипаттан ол имандылық деді. Яғни имандылықты бірінші кезекке қойып, одан кейін ана қалғандарын болса жақсы болды. Ол да болды. Бірақ имандылық бірінші кезекте болды. Имандылық ол бірінші кезеңге себебі, ол себеп имандылық болған жерде ол жерде не болады? Мысалға береке болады. Имандылық иманы бар қызды қыз бір қыздың иманы бар екен деп жатады. Ол не иманды инабатты болады. Мейірімді болады, жаңағы ұят болады ода, ұят болған жерде, ол жерде жаңағы не болады? Имандылық, береке, бірлік, ынтымақ, оның барлығы көбінесе немен байланысты? Иманның арасын айналасын. Ол иманмен байланысты болады, иә. Осы иман бүкіл соған шақырады. Имандылыққа да үйдегі береке, дастарханның берекесі, әлгі үйге қонақтың келуі де сол бір үйге барғысы кеп тұрады. Жаңағы сұраққа байланысты. Басқа бір жерге барайын десе, ол жаққа кішкене тартын қарамай тұрады. Сондықтан жаңағы келіннің жаңағы айтады ғой, бір кісі үйге қонақ келетін болса, оның жаңағы сол үйдің несіне қарайды. Ниетіне қарайды. Кейде жаңағы сипатына да қарайды дейміз. Сондықтан әрбір имандылық болған жерде, сол жерде бір жақсы имандылық болған жерде не? Жақсы тәрбие де болады. Барлығы сол имандылықтың айналасында. Бәрекелді, әлгі пайғамбарымыздың керемет хадисі бар екен. Қида өскен гүлден сақ болыңдар дейді. Өзі гүл, бірақ қида өскен да. Яғни әлгі жақсыдан жаман туса да, жаманнан жақсы туса да тартпай қоймасын негізге дегендей, әлгі өзі гүл сұлу, бірақ ол қида өскен. Яғни оның өскен жері тегіне қарау деген қазақта негізгі нәрсе болып қалған себебі осыдан. Өйткені ол тегі жаман болса, ол қыз сұлу болмағанмен оның тәрбиесі жоқ болып шығады ғой ар жағынан. Айналып келген кезде. Сондықтан да ол да бір жаңа өзіңіз айтқандай келін таңдаудың бір шарттары айта берсек көп. Бізге хабарласқан тағы бір телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум. Эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Менің бір кіше пікірлі қосайын деген едім. Ата-аналар қазір қыздары келін қылып жібереді жат елге. Ол жақта кішкене сәл проблема болып қалса, сразу ата-анасына звондайды. Ата-анасы қазір уже жастарды ішіме сыйған қыз сыртымда сияды деген уже қызға ой салып қояды. Ал содан қыздар маған ата-анам поддержка береді деген сияқты жаңағы енені сол қайын жұрт жақты жаман көрсетіп қояды. Сол туралы мен кішкене сол имамнан кішкене не естейін деген едім. Бәрекелді. Бізде келінді бізде айтады ғой, ұяда алғашқы бізде бір қазақ халқында бір керемет бір салтымыз, дәстүріміз, өзіміздің мақалды болып кеткен бір әңгімеміз бар. Елдің арасында жүр. Ұяда нені көрсең, ұшқанда не дейді, соны көресің. Сондықтан бізде көбінесе мынау мектеп жастан бастап, енді қыз енді үлкен бой жете басқан сайын оларға мынау дастарханның басында болсын, қай жерде болса да оларға не қылу керек? Ата-ана жақсы тәрбие беру керек. Сен әлі міне үлкен болып жатсың, бой жетіп жатсың. Ертең Құдай бұйыртса, Алла Тағала сөйтіп жаратқан бір жердің қыз бала дейді, ол қонақ дейді саған. Ертең бой жетеді, сен өзінің Алла Тағала не қылған барады жаңағы, ұзатылады. Сол жерге барған кезде жаңа айтады, сен барған жеріңе барғанда жаңағы тастай батып судайсың деп оларға сөйтіп нетіп отырады.
Бирок жакшы тәрбия берүү керек. Соңдан келин биринчи барган кезде жаңагы биздин энди бул да халкың арасындагы салт дәстүрүбүзгө да байланыштык. Сонда пайга бизден де не кылатын жаштарга жас болуп аткан келиндер бар. Әли өмүрдөн олардын көп жаштардын бүгүндө бәреми чыгар. Кейбирөөлөрүнүн әли де болсо өмүргө көз карасына әли тажрибеси жок. Кейбир келиндер болот өтө жас, әли журттук, жарттык жат жерге барып, ол жерге бирден не кылады жаңагы сиңисип кете алмайды. Оган кичкене сонда енелер оган не кылуу керек? Керисинче жардам берүү керек, акылын айтуу керек үлкен ретинде. Ене ретинде ол ене деген ол да касиет отбасындагы өте биздин дәстүрүбүздөгү өте бир касиетті жан. Ол әлгі келиннің жолдасының ол анасы. Сондықтан ене дегенде осыны білу керек. Жаңағы ол басқа бір отбасыдан келіп жатыр. Сол жүздің жаңағы ошағын жағуға. Солсын келін жақтан да оны жаңағы сынға қаттала бермей. Әуелді оны жаңағы жылы-жылы сөйлеп, қарағым деп сондай жылы сөйлесе, ол да келін де оған не қылады? Көз қарасы оған да жақсы болады. Сол сияқты бір нелер көп. Ол біздің қоғамда өте бір сондай бір нәзік мәселе дейсіз ғой. Мынандай бір керемет мысал бар екен да. Бір кісі өзі мынандай екен. Кез келген отбасында, мысалы, балаларда переходный возраст деген болады. Әлгі есейе бастаған кезең. Сол кезде бір өте уайымшыл, өте сондай бір иілгіш сезімтал болып келеді. Переходный возраст. Сол кезде балаға қатты мән беру керек. Көбінесе мына жастар осы кезде асыл бөліп жатады. Өйткені тез тағдырын сезімге берілген. Міне, тура осы переходной возраст деген сияқты өтпелі кезең сияқты отбасында да алғашқы 2-3 жыл осындай кезең болып есептеледі. Осы мезетте көп адамдар сақ болу керек. Бұл мынау мезетте біз қазір сақ болуымыз керек. Мыналар сіңісіп алғашқы бала көтеріп, оны туып, бағанағы не қанша біз сақ болуымыз керек деп баяғыда бір кісі қызын күйеуге беріп жатқан кезде бүйтіпті. Қызым, кетесің ба? Бір жылсыз келмейсің. Ілгерде сондай болған екен, бір жылсыз ес көрсетпейтін болған екен күйеу балаға. Кет баратқан кезде айтты, бізге ештеңке айтушы болма депті. Мына айтатын нәрсенің бәрін жастыққа айт деп, бір жастық беріп жіберді дейді, құш жастық. Бір жылдан кейін мына жастықты ала келесің деп. Бір жылдан кейін жаңа қызы келеді, жастықтап келеді, сөгіп жесе іші толған құса дейді жаңағы. Жылай берген ғой енді қызы. Сонда шешесі айтады дейді, көрдің бе депті. Сен осыған шыдадың, бізге айтқан жоқсың, енді бақыт болып кетесің. Отбасы болғаннан кейін қазаны жоқ сықырламай тұрмайды. Бәріміз үйстіп адам болғанбыз деп бағана. Сол сияқты Омар аға. Енді келесі сұрақ сізге. Бізде әлгі жақсы ене анаңдай деген сияқты сөздер айтылып жатады. Жалпы келін мен ененің арасы біздің салт дәстүрімізде қалай суреттеледі? Олар қалай болу керек жалпы? Жалпы мен ойлап отырмын, осы кеше сол енеңді енесі тәрбиеледі ғой. Оның көргені болу керек. Оның да көргенділігі бар. Мысалы, неге жас келінге ене жаңандай тәрбие жасайды? Ол кеше шешесінің тәрбиесі бір бөлек. Шешесі оны қызы ретінде тәрбиеледі. Ал мына жақта келін ретінде тәрбиеге түседі. Өйткені ол қыздан гөрі мына енесінің көргені көбірек. Тек қана жаңа түскен келінді осы күстәнәлей беруге, кінәлей беруге де болмайды. Өйткені түсіністікпенен қарау керек бәріне. Мысалы, мен мына телевизордан андасында көп телевизор көруге де уақыт бола бермейді бізде. Бір келіндердің бәйгесі дей ма, келіндердің жарысы дей ма, келіндер әлі күйеуге тимегендер барып бұрын тойын көре ма, соны жаңағы үлкен мәселе қып көтеріп айтып отырады. Мен айтар едім, ойлар едім, сол өзі әлі босағаттаған жоқ, әлі келін болып түскен жоқ. А біреудің дастарханын біреудің сөз қылатын кім ол? Содан ол бәсеке бір тұрған. Меніңше одан да басқа жағы. Мен солардың біреуіне сұрақ қоятынмын. Сіз біреуің кімнің Зейнеп Ахметованың кітабын оқыдыңдар ма? Шуақты күндерді. Ана тағы бір сөз бар. Біреу келіп отыр дейді, келініне әтейінді қағытып. Зейнеп Ахметова атасы жайлы кітап жазыпты деп атасы айтып отыр ғой. А біздің келіндер деген ғой. Сөйтсе келін айтады дейді, енді Зейнеп Ахметованың атасындай болса, онда онда жазылар еді деп түсінікті бар жаңа. Сол сияқты мен осы сөзден кейін тағы да өзім ойыма келеді. Осы шынында да бұл
жаңа өзіңіз айтып отырсыз, көп қоғамдық қазіргі мәселеге айналып барады деп. Содан осы сондай оқулықтар жаңағы біздің теледидардан жаңағы көрсетіп жатқан біздің салт-дәстүріміз жаңа иман бойында иман жоқ, баяғы имансыз деген сөз болды осы. Совет одағының қылышынан қан тамып тұрған заманда да айтатын, ай бір имансыз ғой деп. İmansız деген сөзді сол кезде түсінеміз. İmansız деген тәрбиесіз, İmansız деген көргенсіз. İmansız деген бір ауыз сөзбенен соның барлығы жаңағы шынында да жаңағы көргенсіздік. Мысалы, атенесізде шынында да қазір мынау телефон бір деме деген тіпті дауыстап айтпай жазып жіберетін де дүние бар. Соттан анау өзінің барған жеріндегі дүние ішіні мына төркініне әкелу. Ол енді жаңағы баланың түсініксіздігі. Неге? Сонда оның ата-анасының жүрегі ауырмай ма? Соның өзінің әке-шешесін, анасын аямауы. Мені бүйтіп атыр, сүйтіп атыр. Өзің жин. Өзі кезде баяғыда 40 қараға беріп сатып алып отқан ешкім жоқ қой. Әркім өзінің қалаған теңімен кетіп атыр. Кетерінде біліп жат, біліп бара жатыр. Ана жақта басқа босаған аттайтын. Ол жерде аура, атмосфера, ол жақтағы көзқарас бөлек, басқа бір елге барып сіңетін. Сәлгі бұрын молдаға баланы бергенде айтатын ғой, ет сенікі, сүйегі менікі деп. Бұл жерде кеткен келіннің қыздың сүйегі де еті де басқа жақтікі болады. Өткені ертең өлігі сол ана босағадан шығады. Оны әкесінің үйден әкеп шығармайды. Сосын қазір бізде бір жаңа бір кісі айтып қалды. Ішіме сыйған балам сыртыма сыяды деген бір сөз бар дейді. Дейді дағы, кімнің қызы қайтып келмей жатыр деген бір не бар? Үштеңі жоқ, баламды бүйтті деп кеудесі соғатындар. Бірақ түсіне білсе, мына екі сөз қайта шапқан жау жаман, қайтып келген қыз жаман деген. Қайта шапқан жауды білесің мін істейтінін? Ойран топырыңды шығарып, қызына қан жоса қып, басыңды кесіп алып кетеді. Етіңді иткен, сүйегіңді иткен тастайды. Қайтып келген қыз да соның қатарында болып тұр ғой. Ол ар-ұяттың алдында. Сосын мына төркіні жақынның төсегі жинай алмайды дегенде жақсы сөзіміз. Дұрыс айтасыз. Бұл да ол бір қайта-қайта төркініне барғыштау дұрыс емес. Төркініне барғыштау немесе ол сүрінгін бәрі айналып келгенде жаңағы ата-анасының да кейде бұғандық балы бар. Барам, қараңды батыр жаңағы тастай батып судайсың деген сөздің өзі бір қарасаң тастай бат, судайсың ар жағында не болып жатқанында осы көрсетеді. Айтпа бізге деген. Айтпа деу керек. Ол не болды? Қалай кім бірдеңе деді ме біреу? Дейді. Ал енді қызық айтып келіп жатқан қай жақсылық дейсің? Мысалы, өзі бұлай қарасаң, енді алаң келіні кетіп атқанда қай бір оңған дүниеге оңған тірлік. Еші бала шағасын шұрқыратып. Содан бұған екі жақтан да ықпал болу керек. Бәрекелді, бәрекелді. Керемет сөздер. Мысалы, мына жастардың жақсы тұрып кетуіне құда-құдағи, құда-құда төртеуінің де үлкен керемет тілеуі де, пейілі де сол балаларына ғой. Содан осы тәрбиеге де төртеуінің де араласқан дұрыс болады. Әлгі ана тойда да айтады ғой, ана екі жақтың құдалары шығады ғой, енді сөйтсем бөлең бөлі осылардан шығады деп қояды ғой. Аса балалар сол солай болып тұр ғой негізі. Осы кісілерге қатысты ғой бәрі. Солардың бір бірімен сыйласқанын, солардың бір бірімен керемет болуын да ойлау керек келін менен күйеу бала. Осы кейде мысалы біздің күйеу балаларда да болады кейде. Ой, бір әлгі жаман күйеу қайын сақ деп айтады деп, сол жоқ, қайын жұрт деп неге айтады? Жұрт. Ер жігіттің үш жұрты бар дейді. Біреуі нағашы, біреуі қайын жұрт. Сенің өзіңнің жұртыңдай ол да. Ол жұртта сен үш жұртта тең дейсің. Үш жұртпенен теңдей болу керек. Дұрыс айтасың. Бәрекелді. Вот сонда нағыз азаматтың. Ол жақты да ертең сен басқарып отырасың. Сен біреудің жаңағы үлкен қызын аласың мысалы. Бәрекелді. Мен өзімнің басымда бар. И қазір сол мен мысалға мақтанған емес, қайын жұртым анау дүниесіндегі той томалағы бар, менен кіші ғой бәрі. Сүлінгін енді соң бәріне араласасың, қарап отырасың, басқарып отырасың. Бәрекелді аға, бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз сізді. Мен айтайын дегенім, қазір мынау қыз туралы, келін туралы ғана сөз айтылады да, ұлдар туралы мысал ешқандай сөз айтылмай жатыр. Сұрақ негізі келе жатырмыз оған аға. Болды ма, сауалыңыз осы ма? Бәрекелді, рахмет, түсінікті болды. Негізінен ұлдар туралы да айту керек деп. Әлбетте оған біз келе жатырмыз. Негізі аға, осы сұрақты айтып кетейік, өйткені негізі бір сұрақтан кейін мен осыны қояйын деп отқам. Сізге негізі жалпы ер жігіттің жа үш жұрты бар деп ағамыз айтып жатыр ғой, соның біреуісі қайын жұрты. Ер адамның қайын жұртымен қарым-қатынасы қандай болу керек? Бізде көбінесе бағанағы сен үйіңе көп барғыштайсың, төркініңе тасисың, бір бәле деген сияқты мен кінәлап жатады қызды да жаңағы.
Мысалы, осының ар жағында енесімен дұрыс тіл табыспай жатады. Мынаның мынандай да бар. Сен нағашы апаңды жақсы көресің бе, жоқ, өз апаңды жақсы көресің бе деп шақсырып жататын адамдар болады. Ол екі жақты тең жақсы көру керек. Екеуі де анау біреу шешесінің әкешесі, біреу әкесінің әкешесі бала үшін де, мысалы, оның бәрі бөлектеу, бұның бәрі дұрыс емес сөз сияқты да, аға. Осыны тереңінен тарқатсаңыз. Негізінде сұрақ мынау өте бір тоже мынау жақсы сұрақ қой, мынау біздің қоғамдағы Бірақ мен ағамыздың сұрағы өте орынды. Жаңа біз айтып отқаннан бері мынау қыз келіншектер турасында айтып отырмыз. Бірақ мен бір жағынан қарасақ, бізде не қылу керек? Мынау ер жігіттерге де көп нәрсе байланысты. Себебі бізде дәстүрімізде де бар. Біздің егер шариғатпен салыстырып қарайтын болсақ, не дейді? Ер жігітті әу бастан мынау шаңырақтың отағасы, әсте мынау отбасының үйтқысы Жаңа бүкіл сол үлкен міндетті ер жігіт көтеру керек. Себебі ол ер деген несі бар? Ер жігіт, азамат деген оның аты бар. Соған лайықты болу керек. Сондықтан мен үйлендім, жаңағы бүкіл менің айтқаным ғана жүру керек. Басқа ешкімнің айтқаны болмау керек. Тек қана мен жаңағы басқарам деп олай болмайды. Себебі сен өзің жаңа үйленгеннен кейін ол Ер жігіт үйленген кезде үйленбей тұрып ойлау керек. Мен үйленіп жатырмын. Аллаға шүкір, мынау өзімнің бойдақшылық кезеңінен өтіп, енді мен үлкен бір жауапкершілікті мойныма алып жатырмын. Себебі ол біреуді, ол жаңағы біреудің ер жігіт ойлау керек. Мен біреудің де жаңағы баққан, өсірген, оқытқан, жаңағы сондай бір үлкен бір аманатты алып отырмын. Сондықтан Ер жігіт үйленген кезде ол үлкен аманатты біреудің қызын не қылып отыр? Ол өзінің ұясына қондырып отыр. Сондықтан оны жаңағы сақтап қалу керек некені. Ер жігіт көп нәрсе кімге байланысты? Ер жігітке де байланысты болады. Біз жаңағы көп нәрсені біз қызға байланысты, келіншекке байланысты деп мынау әйелдер қыздар жағына да нетіп қоятын бар. Халқымыздың біздің неде қоғамда бірақ мен жоқ бір шетінен ер жігіт ол азамат сол бүкіл үйдің жаңағы қиыншылығында ер жігіт көтеру керек ашы тұщысын да ер жігіт көтеру керек сондықтан мынау үйленгеннен кейін мынау ажырасу деген қоғамда бар қазір ағамыз айтқандай бір сондай бір көбейіп кеткен нәрсе бұрынғы кезде ол ұят болатын еді. Ол рас қой. Қазіргі күнде ол сол ұяттан да ұзақтап қалған сияқты. Ана бір кісілер айтып жатыр да, сөзіңізді бөлем кешіріңіз. Жалпы келін ілгеріде мысалы жесір әйел деген бізде бұрында күйеуі қайтыс болған әйелді айтатын болған. Қазір ажырасқан, негізі ажырасқан әйелде ондай ат қоймаған, қазақта болмаған жесір әйел деген. Негізі ондай ат жоқ, ат болған жоқ болған себебі қазақ оны әменгерлік қылған, басқа қылған, оның мәселені шешіп отқан. Жазға ажырасу дегеннің мәселесінің ар жағында қандай мәселелер жатыр да, қазақ оны реттей білген екен да. Енді біз уақытымыз өте тығыз, сондықтан да қысқа қайырып жатырмын, ренжімеңіздер. Ең маңызды мәселелер тағы да айтылмай қалып жатыр. Аға, кей кезде енелеріміз әлі ашсам алақанымда жұмсам жұдырығымда ұстайым келінімді деп басқа ортада мақтанып жатады. Ай кейбір енелер әлгі келін сылап сипап мақтап жұмсап жатады елдің көзінше. Жалпы ененің тарапынан осы келінмен қарым-қатынас түзеу үшін қандай шаралар жасалу керек? Ене не істеу керек? Мысалға. Енді енеде түсініспен қарау керек. Ол әр адамның өз мінезі бір әлгі сүтпен кірген сүйек мінез сүйекке бітеді дейді ғой. Сол сияқты енді ол кісі қанша дегенменен ана балаға қарағанда тәжірибелі ғой. Өмірді көрді, жаңағы басынан біраз дүниелер өтті деген сияқты. Өзі кеше ене көрді, тәрбие көрді. Ал енді кейде уақытпен де байланыстырып байқау керек. Өйткені оның кеше көрген енесі ол бұдан 50 жыл, 30 жыл бұрынғы уақыт еді. Енді мына өз мына күннен бүгін уақытпен заманда өзі бір баяғыда осыдан 2-3 мың жыл бұрын бір ғалым ғұлама айтты ғой, соңғы кезде жастар бұзылып барады деп. Бұл 2-3 мың жыл бұрын екен.
Сол сияқты жылдан жылға шында да қай жер, қай ордан алма, өз жастар ұнамай барады ғой бізге. Бізді де кезінде үлкендер ұсатын. Осы сендер осы жастар бұзылып барады деп. Қазір бізде жастарға көңіліміз толмай жүреді. Сол сияқты сол жағына да түсіністің қарау керек. Енді бұл жерде мә деп осы бұл жаппай жаңағы тағы да айтам. Бұл жаппай ене менен келін қырқысып отыр деген сөз емес. Енді арасында бар шығар. Ол әкеліп бана баланың да жүйке үстіне тиеді. Кейде бұл баланың жаңағы баласының кейде ынжықтығынан шығар мүмкін. Кейде езігін кішкене қаталдау болғанда дұрыс жаңағы баланың. Ол мойнына үйленгеннен кейін жаңағы несін алғаннан кейін ол екі жаққа бірдей болу керек. Өзінің атаны ата менен анасын әке шешесін қалай сыйлайды, ата-енесін де солай сыйлау керек. Ал енді келінде мысалы айтар едім осыған байланысты біздің осы салт дәстүр жайында арнайы бір жаңағы передачалар ашу керек па? Арнайы бағдарламалар болу керек. Сосын осы кейде бізден әсіресе орыс тілінде бір тіпті ұрысып жатқандарды татуластырып та жатады. Бір сол сияқты келіп талқыға салып не жетіспейді? Или баршылықтан ба? Енді егер де жоқшылық болса ондай болмайтын еді. Осының көбі сондықтан тағы да айтамын осының барлығы біздің мынау әгі айтады даже мынандай бір нелер бар. Барам балам арам болса да келінім адал болсын деп тілек айтатындар бар. Көрдің ба қандай келінге деген құрмет, келінге бала қайда барады өзінің ішінен шыққан баласы. Вот. Бәрекелді, сөзімізді бөліп, осы жерден ренжімеңіз. Біздің уақытымыз өз мәресіне жетті. Мына соңғы бір кеңестерімізді айтып аяқтаймыз. Жалпы, әрбір ене ескеру керек, мынандай кеңестер бар екен де, негізі осындай мақалалар жазылып отыр. Әлгі қызым саған айтам, келін сен тыңда дейді ғой, яғни қызына келінге тіке айтпай, жаңа қызын айту арқылы тәрбиелеу. Сосын тағы да бір керемет нәрсе, ағайын туыстың көзінше, басқаның көзінше келін мақтау. Үйткенде келіндер соқсын көзіне түсем деп жүргеннен кейін енесінен бір мақтау естісе, кәдімгі өзіне мотивация алады, қайта қарады, ары қарады. Келінің жақсы болсын десең, оған өзің келін бол деген қазақта жақсы сөз бар. Оның үшін алғашқы кезде келінді жетектеу, оған үйрету. Одан кейін барып, отбасында кикілжің туса, негізі баласының көзін емес, келін жаққа шығу керек екен да. Неге? Үйткен баласымен бәрібір қарым-қатынас үзіле қоймайды, бірақ келінмен қарым-қатынас үзіліп кетуі, сол үшін келін жаққа шығып, сен оңбайсың деп бала жаққа шығып емес келін жаққа шығып қою керек екен. Ал енді құрметті телекөрермендер, біздің бағдарламамыз аяқталды. Көтеретін мәселе көп, бірақ сөзіміздің соңын атақты ақын Балғынбек Имашев ағамыздың бір сөздерімен аяқтаймыз. Жар алдында беделді еркек, ол анасының алдында басын иіп тұрады. Ал ерінің алдында төмендеген әйел Алланың алдында биік тұрады дейді. Алла Тағала ашық ұзадан, жанжалдан сақтасын бәрімізді.